жастар еліміздің болашағы сіздер. Жалпы тек суретшілерге емес, барлық маманға, мамандыққа бәріне бірдей еңбектену керек деп ойлаймын. Ол сурет сала ма, жүгіре ма, жүзе ма, тек қана күнделікті еңбекпен ғана бірдемеге жетуге болады деп ойлаймын. Өйткені соңғы кезде санап айтып жатыр ғой, егер бір адам 10,000 сағат еңбектенсе, онда ол сол кезде профессионал болады. Әлеуметтік тақырыптан ешқандай пайда тауып жатқан жоқпын. Пайданы басқа жақтан тауып жатырмын. Ең көп ішіндегі салынған нәрсе ол ана мен бала тақырыбы. Өйткені еліміздің болашағы тек осы аналардың қолында деп есептеймін. Олар баласына қандай тәрбие берсе, еліміздің болашағы бір 15-20 жылдан кейін сондай болады деп есептеймін. Тақырыбын қоя алмаған кезде әлеуметтік желіге салып жіберемін, мынаған тақырып қояйықшы деп. Кезінде 45-тей сурет болды, ең алғаш ашқан кезде. Одан бері салып жатырмын. Қазір мысалға бұндай суреттердің саны 76 болды. Бірақ мына көрмеге бәрібір де сол 45-50 сурет алып келдім. Қалғаны махаббат тақырыбы, басқа тақырыптар сол өзімнің мастерскойымда қалды. Бұл жерде тек қана әлеуметтік тақырып.